Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Тізгінші мен Гүлназ Әлімгерей. Қызылордада өнімді қалдықсыз өңдейтін күріш зауыты іске қосылды. Кәсіпорынның қуаттылығы тәулігіне 7 тонна. Ақталған күріш Иран, Ауғанстан, Ресей, Тәжікстан елдеріне экспортталады. Ал ұсақ күріш ұнтақталып, одан ұн шығарылады. Сондай күріштің кебегінен биоотын әзірленеді. Алқаптарда қалған сабанды да кәдеге жарату көзделіп отыр. Себебі қазір күріш жиналғаннан кейін егістікте қалған сабан қалдықтарды шаруашылықтар өртейді. Ал бұл қоршаған ортаға зиян, әрі топырақ құрамындағы органикалық минералдарды жояды. Биоотынды шығаратын онда өзі шағын заводы болады. Соны қондырамыз. Ол енді сұраныс болады. 80-ден кеміміз қызуы бар оның. Тұрғындарды сапалы ауыз сумен қамти алмай отырған облыстардың бірі Павлодар. Мәселен, аймақта 400-ден астам елді мекен бар. 2 жыл бұрын солардың 19% ғана орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Биыл 30%-дан асты. Қауға салып, құдықтан су тарту машақатынан құтылған ауыл тұрғындарының қуанышымен тілшіміз Болат Аманбаев бөлісіп қайтты. 200-ге тарта түтіні бар Панфилов ауылы егінмен күн көріп отыр. Топырағы құнарлы, астық өсіруге қолайлы болғанымен жерасты суы 80 метр тереңдікте. Ауыл тұрғындары ауыз судың өзін 2 шақырым жердегі бастаудан тасып ішетін. Биыл сол машақаттан құтылды. Два ведраны берешь, на коромысли тянешь домой. Екі шелекті суға толтырып, иін ағашпен ұйыққа салып әкеліп жүрдік. Үлкенірек ыды салып, арбамен тасыдық. Өте ауыр болды. Балалар мектептен келіп, үйдегі малды сонда апарып суарады. Үлкен кішіге тыным жоқ әйтеуір. Су әр үйге кіргізілді. Орталықтан 20 шақырымға дейін құбыр тартылды. Бюджеттен 500 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Құрылыс жұмыстары жоспарға сәйкес мамыр айында басталған болатын. Суық түсіп кететін болғандықтан біз жұмысты жылдамдатып, тапсыруға тиіс мерзімінен бір ай бұрын аяқтадық. Беловод және май топтық су құбыры бұл республикалық бағдарламаға енген жобалар. Май ауданында жұмыс басталып, көкке бармай тоқтап қалды. Ал Ертіс ауданында ауыл ішіндегі құбырларды іске қосу енді қолға алынып жатыр. Әзірге елді мекендердің 15% ғана орталықтандырылған су жүйесінің игілігін көріп отыр. Ертіс ауылы сол беловодтық құбырдан су алып жатыр. Ендігі жылы бірінші жартылықтан кейін осыған тағы 5 ауыл қосылатын болады. Одан басқа тағы 3 ауылға құжаттама дайындап жатырмыз, ол Ынтымақ, Үлгілі, Қарағаш ауылдарына. Дегенмен сен қозғалды. Биыл 40-тан аса елді мекен тұрғындары қуанышқа кенелді. Сапалы ауыз су бағдарламасын жүзеге асыруда республика бойынша кенже қалып келген аймақта әрі қарай да бұл бағыттағы жұмыстар тоқтап қалмақ емес. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Елімізде жазасын өтеушілерді мерзімінен бұрын босату жүйесі жаңғыртылады. Сотталғандарды мерзімінен бұрын босату жұмысы енді электронды түрде жүзеге асады. Мәселен, Қарағандыдағы АК-159-11 түзеу мекемесінде ашық сот отырысы өтіп, мерзімін өтеп жатқан жазасын өтеушілердің ісі қаралды. Сот шешімі бойынша ақтөбелік Виталий Соболев босатылды. Бұған дейін оның тәртібіне қатысты деректердің барлығы арнайы базаға тіркеліп отырған. Сөйтіп, уақыттан бұрын босату туралы шешім автоматты түрде келіп түскен. Бұл жаңа жүйе Қазақстан Республикасы бас прокуратурасы мен жоғарғы сотының және ішкі істер министрлігінің бірлескен жобасы. Бүгінде Қарағанды облысындағы 10 түзеу мекемесінде 5500-ге жуық адам жазасын өтеп жатыр. Солардың арасынан жыл басынан бері тәртібі жақсы 1700 адам мерзімінен бұрын шартты түрде босатуға өтініш берсе, соның 600-ге жуығы қанағаттандырылған. Соболев Виталий өзін жақсы қырынан таныта білді. Оның түзеу мекемесіндегі үлгілі тәртібі түрлі шараларға атсалысып жүргені ескерілді. Өзі санитарлық гигиеналық тазалық тобының төрағасы. Тіпті оған қатысты істе бұрынғы Маңғыстаудағы жұмыс орнынан хат та бар. Оны қайта жұмысқа қабылдамақ. Міне, жазаны жеңілдетудің жаңа жүйесі бойынша осындай мәселелер ескеріледі. Әлемнің ең қарт президенті Роберт Мугабе қызметтен кетудің орнына халқына қайырлы түн тіледі. Мұндай мәлімдемен 93 жастағы лидер телевизиялық үндеуінде жасады. Бұған дейін билікті күшпен басып алған әскерилер отставкаға өз еркімен кету туралы онымен бірінші рет келіссөз жүргізді. Және де Мугабе партия басшылығынан да аластатылды. Роберт Мугабе осыдан бірнеше күн бұрын вице-президентті қызметтен босатып, өз орнына 53 жастағы әйелі Грейс Мугабені тағайындамақ болған үшін генералдардың қақ
қарына әлікті. Армияның талабы бойынша Мугабе бүгін жергілікті уақытпен сағат 12-де президенттіктен кетуі тиіс еді. Енді парламент оған импичмент жариялауы мүмкін. Сонымен қатар әскерилер қасарысқан мемлекет басшысын наразы халықтан қорғамайтын ескертіп отыр. Соған қарамастан Мугабе келесі айда өзі жетекшілік еткен партияның кезекті съезіне төрағалық ететінін мәлімдеді. Конгресс бірнеше аптадан кейін өтет, ол процесске өзім төрағалық етемін, және де алдағы жиынның кедергілермен шырқы бұзылмауы тиіс. Баршаңызға рахмет, жайлы жатып, жақсы тұрыңыздар. Германия канцлері үш партиядан бір үкімет құралмай сәтсіздікке ұшырады. Сондықтан Ангела Меркель елді төртінші рет басқарама деген мәселе қыл үстінде тұр. Алда екі ғана жол бар. Оның бірі жасылдармен бірігіп жаңа министрлер кабинетін жасақтау, ал екіншісі парламенттік сайлауды қайта өткізу. Меркельдің басшылығымен Германия Еуропа одағында Грекияға жәрдемдесу және Ресейге қарсы санкцияларды сақтау мәселесінде шешуші рөл ойнады. Бұл мемлекетте парламенттік сайлау 42-те өтіп, Меркель жетекшілік ететін христиан демократтар 1949 жылдан бері ең нашар нәтиже көрсетті. Канцлер беделінің әлсіреуіне оның елге 2015 жылы миллион мигрантты кіргізуі себепші. Есесіне Германия үшін альтернатива атты ұлтшылдар партиясы алғаш рет Бундестагқа өтіп отыр. Бүгін терең ойланатын күн. Германия әрі қарай қандай жолмен жүреді? Канцлер ретінде өз басым алдағы бірнеше аптада тиімді басқару жүйесін сақтауға бар күшімді саламын. Ал қазір болған іске мойынсынуға тура келіп тұр. Айтпағым, коалициялық үкімет құру туралы келіссөздерді сәтті аяқтай алмадық. Мароккада гуманитарлық көмек тарату кезінде 15 адам қаза тауып, 40-қа жуығы жараланды. Құрбандардың көбі әйелдер мен егде жастағылар. Оқиға елдің Эс-Сувейра порттық қаласының Сиди-Буалем ауылында болған. Қайырымдылық ұйымы жағдайы нашар отбасыларға жыл сайын азық-түлік таратады. Бірақ осы жолы әдеттегіден көп адам жиналып, талас пен байбалам басталған. Соның салдарынан талай тұрғын қысылып, аяқ астында тапталды. Король Мұхаммед 6-шы қайғылы оқиғадан зардап шеккендерге үкіметтің көмектесетінін және құрбандарды жерлеу шығындарын өз мойнына алатынын мәлімдеді. Аргентинада жоғалып кеткен сүңгуір қайықтан бірнеше сигнал түсті. Мұны жергілікті әскери теңіз күштерінің өкілі хабарлады. Оның бортында 44 адам бар. Сан-Хуан қайығының экипаж мүшелерімен хабарласу әзірге мүмкін болмай отыр. Соңғы мәліметтер бойынша әскери теңіз базаларына спутниктен 36 секундтық түрлі дабылдар келген. Қазір субмарина Атлантикада іздестіріліп жатыр. Сүңгуір қайық сәрсенбі күні әскери жаттығулар кезінде Ушуая портынан шығып, Мар-дель-Плата қаласына бара жатқан жолда жоғалды. Апатқа дейін оның жағалаудан 432 шақырым қашықтықта жүрген анықталды. Және соңғы ақпар, Алматы облысының Жамбыл ауданындағы Қопа ауылында жаңа спорт алаңы ашылды. Шалғайдағы елді мекенде бұған дейін мұндай кешен мүлдем болмаған. Сондықтан жастар тастақ жерде тасырқап доп тебетін, кейде көрші ауылдардың спорт алаңына барып жаттығатын. Жалпы елбасы жолдауында 2020 жылға дейін қазақстандықтардың 30%-ын бұқаралық спортқа тарту міндеті тұр. Міне сол тапсырманың алыстағы ауылда іске асқанына әсіресе оқушылар қуанышты. Болашақта әлеуметтің әлеуетін көтеріп, тұрмысын түзету үшін мәдениет үйі мен жабық спорт кешенін салу жоспарланып отыр, дейді жергілікті билік өкілдері. Ал ақсақалдар осы жерден елдің даңқын асыратын спортшылардың шығатындығына сенімді. Бізде жергілікті бюджеттен 9,989,000 теңге бөлінген. Осы мына бүгінгі Қопа бекетінде 500 халық тұрады. Балалар енді далада ойнап жүрген. Бүгін осыны аудан әкімі қаражат бөліп, осы ауылға, кішкентай ауыл болса да, балаларға денсаулықтың шынықтырсын, спортпен айналысын ниетпенен осындай үлкен алаң салынып отыр. Әзірге осы сағат 5-те жаңалық күтіңіздер.